Корона дағдарыс ел экономикасында шұғыл реформаларды қажет ете бастады. Осы мақсатта президент өз жанынан стратегиялық агенттік ашып, реформа жөнінде кеңес құрды. Ал елдің саяси және экономикалық өзгерісіне жауапты екі ұйымға кімдер жетекшілік етіп, кімдердің мүше болғаны сарапшылардың арасында қызу талқыланып жатыр. Мамандар 30 жылдағы реформа кемесі бағытын түбегейлі өзгертпесе, онда бұл қадамдардың маңызы жоқ деген пікірде. Жаңадан құрылған стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігінің төрағасы болып Қайрат Келімбетов тағайындалды. Ол ұлттық банкты басқарып жүрген кезінде девальвация болғанын таңертең білдім деп елдің есінде қалған. Келімбетов болжамның да шебері. Мы к 2020 году предполагаем, что снизим инфляцию до 3-4%. Келімбетов айтқан 2020 жыл келді, бірақ инфляция 3-4% емес 8%-ға жетті. Ал экс-депутат Серік Абдрахманов саяси реформа қолға алынбайынша экономикалық тұрғыда өзгеріс болмайды дейді. Ол жүйені дендеген жемқорлық кез келген маңызды жоспарды жоққа шығаратын алға тартып отыр. Енді реформа деп айғалым. Бір жаңа үдемелі инновациялық бағдарлама жүзеге асқан жоқ. Бір де бір жоба. Тікұшақ жоқ. Фермер деген кішігірім ұшақ. Ол да жоқ. Бірінші жерсерігіміз деген қайда кеткен жеді ұрлады. Оны кетіру керек болды. Жапты. Енді екінші жерсерігімізде ол да жарамсыз. Оның орны басқа қайда? Міне. Біз деген артта қалдық. Біз деген сол өтірікпен елу мемлекеттің арасына кірді. Шынында да президенттің алдында ашылған зауыт ақыры бірде бір ұшақ жасамастан жабылып тынды. Елді планшетпен қарық қылады деген Ақтаудағы зауытта қазір пластикалық қапшықтар өндіріліп жатыр. Ал үкіметтің бүгінгі отырысындағы баяндамаларда индустриялық бағытта қарыштап дамып жатқан сияқтымыз. Осы жылғы 8 айда өндіріс өнеркәсіпте оң динамика қалыптасып 3-3% өсті. Бұл көрсеткішке пандемия мен әлемдік экономикадағы құлдыруға қарамастан қол жеткізілді. Реформалардың жүзеге асуына ықпал етеді делінген жоғары кеңеске Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі төрағалық етпек. Ал кеңес мүшелері президент әкімшілігінің жетекшілері мен үкімет өкілдерінен құралған. Тек төрағаның орынбасары Сума Чакрабарти ғана шетелдің азаматы. Бірақ оның да Қазақстандағы реформаға көп уақыты болмайтын іспетті. Өйткені Чакрабарти мырза Тоқаевпен қатар Өзбекстанның президенті Мирзиёевке де кеңесші болып тағайындалған. Бахтияр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр-Сұлтан.